Армыстар, құрмет көрермен қауым, эфирде денсаулық хабары. Елімізде үстіміздегі жылдың 24-ші ақпанында басталған туберкулезге қарсы күрес айлығы бүгінде жалғасын табуда. Бұл шараның мақсаты не? Жалпы туберкулез ауруымен қалай күресу керек? Бүгінгі хабарымызда осы сұрақтарға жауап алатын боламыз. Ал студиямыздың қонақтары Ақмола облыстық фтизиопульмонология орталығы директорының медицина жөніндегі орынбасары Сәуле Сұлтанбекова және сарапшы дәрігер фтизиопедиатр Рысты Шолатаева. Сәуле Әскербекқызы, Рысты Кенесқызы, біздің студиямызға қош келдіңіздер. Саламатсыздар. Жалпы елімізде облыс аумағында осы күндері туберкулезге қарсы күрес айлығы жүріп жатыр ғой. Бұл шараның мақсаты қандай? 1982 жылдан бастап денсаулық сақтау ұйымының ұсынуымен 24 наурыз туберкулезге қарсы күрес күні болып жарияланған. Ол біздің 1982 жылы 24 наурызда неміс ғалымы Роберт Кох, микробиолог, туберкулез таяқшасын тауып, осы күні туберкулез таяқшасының табылғаны туралы жария жасаған екен. Сондықтан осы күнді дүние жүзінде барлық жерлерде туберкулезге қарсы күрес күні деп аталып кеткен. Ол осыған орай бізде барлық дүние жүзінде 24 ақпаннан 24 наурыз аралығында туберкулезге қарсы күрес айлығы деп жарияланады. Сонымен қатар біздің осы облыста да осы айлық жарияланды. Осы айлық бойынша барлық медицина қызметкерлері барлығы осы айлық бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бұл айлықтың мақсаты біздің халыққа өзіміздің туберкулез деген сырқаттың бар екенін хабардар етуге және оны диагностика жасауға, емдеу қалай емделетінін айтуға, оның алдын алу шараларын хабардар ету үшін осындай алдымызға мақсат қойып отырмыз. Жалпы облыс аумағында туберкулезбен ауырып есепте тұрған адамдар саны қанша? Туберкулезбен ауырған адамдардың саны, есепте тұрған адамдардың саны былтырғы жылдың қорытындысы бойынша 411 науқас. Былтырғы жыл бойына 307 науқас анықталды, жаңадан туберкулезбен анықталған. Ал осы жылдың ағымдағы жылдың 2 айында 54 науқас есепке тұрғызылды. Олар өздеріне сәйкес емдерін қабылдап жатыр, стационарлы түрде, амбулаторлы түрде емдерін қабылдап жатыр есепке тұрған науқастар. Коронавирус шыққан жылдары туберкулезге қарсы күрес жұмыстары саябырсып қалды ғой. Бұл кезеңде құрт аурумен ауырғандар саны көбейді деп айта аламыз ба? Коронавирустың өршіп тұрған жылдары 2020-2021 жылдары өршіп тұрған кезде туберкулездің көбеюін біз байқамадық. Себебі көбеюін байқамаған себебіміз коронавирусты туберкулез де ауа арқылы жұғатын ауру болғандықтан коронавирус кезінде барлық адамдар оқшауланды, үйлерінде болды. Оқушылар дистанционды түрде оқыды, сондықтан олар бір-бірімен қатынаста болған жоқ. Біздің науқастардың өзі емханаларға бармай, үйлерінде емдерін қабылдады. Медициналық қызметкерлер үйлеріне дәрілерін апарып беріп тұрды. Сондықтан бір-бірімен қатынаста болмағандықтан бұл аурудың өршуін біз байқамадық. Егер статистика жөніне келетін болсақ, 2020 жылы бізде 309 науқас анықталса, 2021 жылы 305 науқас, а былтырғы жылы бізде 307 науқас. Статистика бойынша бізде туберкулездің азаюы байқалады керісінше. Жаңағы айтып отырған сандар, цифрлардың барлығы біздің облыс бойынша ғой, иә? Біздің облыс бойынша. Енді туберкулез адамнан адамға жұғады дедің, жаңа аурудың алдын алу үшін не істеу керек? Енді туберкулезді адамнан адамға ол ауа арқылы жұғады, оны біздің халықтардың бәрі біледі. Жөтелгенде, түшкіргенде, немесе адам тамағын қырғанда өкпе туберкулезімен ауыратын науқас қоршаған ортаға ауаға туберкулез таяқшаларын шашыратады. Мысалы үшін өкпе туберкулезімен ауыратын науқас түшкіргенде, жөтелгенде 2-6 метрге шейін жаңағы туберкулез таяқшалары шашырауы мүмкін. Ол таяқшалар мысалы ыдыстарда, үйде болатын болса, және мынау
мебельдерді ауа арқылы сонда сақталып қалаттағы, ол егерде бөлмелері ылғалды болса, немесе көгерген сыз болатын болса, жаңағы туберкулез таяқшылары ол жерде бірнеше жылға шейін сақталуы мүмкін. Сондықтан осындай мәселелер болатын болса, науқасы бар үйлері, отбасылары міндетті түрде санитарлық, гигиеналық міндеттерді өздері жасап, үйлерін таза ұстап, міндетті түрде бөлмелерді желдетіп, үйді ылғалды жинап, таза ұстауға тырысуы керек. Енді жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, бөлмелерде туберкулез таяқшалары қалып қоюы мүмкін деп. Оны қалай тазалап жұрса ол кетеді өліп? Ол мысалы үшін науқас болатын үйде міндетті түрде біздің медицина қызметкерлері бірінші науқастың өзіне қандай гигиеналық нормалар жасау керек, қалай өзін ұстау керек, қалай тамақ ішу керек, қалай жуыну керек, соның бәрін үйретеді. Яғни науқастың өзінде жеке басында ыдысы болу керек, жеке өзінің орамалы болу керек. Егер де мүмкіндігі бойынша ол науқас жеке бөлмеде жату керек. Жаңағы бөлмелер күніне жаз айында 3-4 рет кешейін, ал қыста кем дегенде 2 рет желдетіп отыру керек бөлмені. Және міндетті түрде ылғалды тазалап жуып отыру керек. Жаз айларында науқастың жататын төсек орнының күннің көзіне шығарып кептіріп отырған өте пайдалы. Және үйдің ғана көгергенін болдырмауға енді мүмкіндігінше шара қолданған дұрыс. Және де тағы да айта кететін жағдай, салауатты өмір салтын сақтау керек науқастар. Қазір салауатты өмір салты туралы көптеген ақпараттар бар. Оны жұрттың бәрі қазір соған тырысып жатады. Оның енді сонымен күресу міндетті болып табылады. Таза ауада серуендеу, таза ауада қысы жазы барынша мүмкіндігінше қаншама көл жүрсе, сол өкпеді ағзасы тазарып, оның иммунитеті жоғарылайды. Және үшіншісі жеке гигиена, жаңа тоқталып кеттім ғой, жеке гигиена тек қана ол ауыратын науқастар ғана емес, әр адам өз жеке гигиенасын сақталуы өте тиімді. Яғни уақытымен душқа түсу керек, суға түсіп отыру керек, және мүмкіндігінше гимнастика жасау керек. Тағы бесінші, ол міндетті түрде адам өзінің ағзасын қорғау үшін, иммунитетті көтеру үшін дұрыс тамақтану керек. Яғни дәрумендер, көкөністерді дұрыстап, енді мүмкіндігінше жеп отырғандар дұрыс. Одан кейінгі мәселе, бала туған кезде міндетті түрде бізде Қазақстан Республикасы бойынша БЦЖ вакцинасын салады. Одан бас тартуға болмайды. Және 6-7 жасқа келгенде екінші рет тағы да туберкулез вакцинасын салады. Ол туберкулез вакцинасын салуға біздің басты мақсатымыз баланың туберкулезге, ол туберкулезбен ауырған күннің өзінде де ол туберкулездің жеңіл түрімен ауырады. Мысалы үшін жас нәрестелер, 1 жастан 3 жасқа шейінгі нәрестелер, егер туберкулезбен ауырып қалатын болса, олар туберкулездің менингитімен ауырат, және де ол туберкулез менингит 3 жасқа шейінгі балалар көбінесе өлім жітімге әкеліп соқтырады. Сондықтан осыған аса назар аударған дұрыс болады. Балалар мен жасөспірімдер арасында туберкулез бен ауыратындар жайында не айтасыз? Енді балалар мен жасөспірімдер арасында 2022 жылы бізде 23 науқас болды біздің облысымыз бойынша. Сол 23 науқастың, енді ол 21 жылмен салыстырғанда балалар туберкулезі көбейді, 24%-ға көбейді. Сол 23 баланың 15-і жаңағы отбасында жұқтырған. Яғни бұл неде, бұл мысал үшін оған ата-аналардың назарын аударғымыз келеді. Себебі бізде былтыр 22 жылы бір отбасынан 3 бала бірден ауырды, және екінші отбасынан 2 бала ауырды. Сондықтан ата-аналар енді осыған көңілдерін бөліп, балалардың дұрыс тағамдануына, дұрыс киімдері болу керек, толыққанды ол балалар тексеруден уақытылы өтуі керек. Балаларды манту сынамасына, диаскин тест сынамасына шақырғанда олардан бас тартпай уақытылы тексеріп отыру керек. Сонда бір отбасының 2-3 баласына жаңа туберкулез ауру жұққанда олар біріне бірі жұққан ба? Бірінші отбасында балалардың ағайындары ауырған, яғни әкесінің інісі ауырған. Ол бала өзін ашық түрлі туберкулез болған. Бұл отбасында өз жаңағы ағасының өзінде осы бала ағасынан 3 балаға жұқтырып отыр. Енді сондықтан енді бір отбасында сол 3 бала бір мезгілде 2-3 айдың ішінде біз сол балалардың туберкулезін анықтадық. Ал енді екінші отбасында, ол отбасында тағы да
бір туысқандар ауырған, жақын туысқандар келіп кетіп қонақ қойып жүреді екен. Ол туысқандары туберкулезбен ауыратын оған ол кісілерге айтпаған, мүмкін жасырған да болар. Сондықтан жаңағы екі жас өспірім бір айдың ішінде екі жас өспір бірде туберкулезбен ауырып қалды. Ол балалардың жаңағы жас өспірімдердің бүгінгі жағдайы, бүгінгі денсаулығы қалай? Енді қазіргі уақытта олардың денсаулықтары жақсарып келе жатыр. Бес баланың бесеуі де әлі емдерін жалғастыруда. Енді аман есен. Ауруханада жатады. Енді олар басында ауруханада жатады, сосын ары қарай жақсы жағдайлар жақсарғаннан кейін ары қарай емін амбулаторлық жағдайда жалғастыра алады. Туберкулез аурумен ауруынан толыққанда айығып шығуға болады ма? Туберкулез аурумен толыққанда айығып шығуға болады деп айта аламыз қазіргі кезде. Неғұрлым туберкулез ертерек анықталса, ертерек диагностика жасалынса, бұл сырқатқа асқынулары болмаса анықталған кезде, ол ауру толығымен айығып кетуге болады. 2020 жылдың басында Біріккен ұлттар ұйымы үлкен жиналыс өткізіп, сол жиналыста бағдарлама қабылданды. Осы бағдарламада 2050 жылға дейін туберкулез сырқатын азайтуға бағдарлама қабылдап, сол бағдарлама бойынша біз қазіргі таңда жұмыс істеп жатырмыз. Егер де 2020 жылдың басқы кезінде бізде туберкулезді емдеуге 4-5 түрлі ғана дәріміз болса, қазіргі кезде 2015 жылдан бастап бізде қазіргі кезде 8-9 дәрі бар. Бұл мемлекеттің қолдауымен осы дәрілер зерттеліп, тәжірибеден өтіп, қазір емдеуге енгізілген. Сондықтан бізде қазір туберкулездің анықтау кезінде біз жедел түрде GeneXpert деген тәсіліміз бар, сол тәсілмен қақырық алынады да, сол қақырық 40 минуттың ішінде науқастың қандай түрмен, туберкулездің қандай түрмен ауыратыны анықталады. Ол егер сезімтал түрі бар туберкулездің, и дәріге төзімді түрі бар. Егер сезімтал түрімен ауырған науқас болса, ол науқас емді 6-8 ай көлемінде алады. Төзімді дәрілерге төзімді түрімен ауырған науқастар емді 20 ай көлемінде алынады. Туберкулез анықтала салысымен 2-3 күннің аралығында ол науқасқа міндетті түрде ем тағайындалады. Оның сезімталдық, қандай дәріге сезімталдық деңгейіне сәйкес дәрілер тағайындалады. Осы дәрілерді немесе ауруханада алады, және тұрғылықты жерлерінде алуы мүмкін науқастар. Қандай адамдар туберкулезбен ауруға бейім келеді, жұқтыруға? Туберкулезбен ауруға бейім келетін науқастар, ол бізде флюорографиялық тексеру өткізген кезде бұл науқастарды біз топтарға бөлеміз. Сол топта туберкулезге қатерлі ауырып қалатын топтар деп топтарды белгілейміз. Ол науқастарды міндетті түрде терапевт, учаскелік терапевттер есепте алады. Сол науқастарды жыл сайын флюорографиялық тексерісті өтіп тұру үшін қадағалап отырады. Ол науқастар қант диабетімен ауыратын науқастар, өкпе жүйесінің ауыратын науқастар, созылмалы бронхит дейміз, бронхиальна астма дейміз. Сондай науқастардың ауырып қалуы мүмкін, және де қатерлі топқа босанғаннан кейінгі әйелдер де осы қатерлі топқа кіреді. Енді туберкулездің жаңағы белгілері қандай болмақ? Туберкулездің алғашқы белгілері жөтел болуы мүмкін. Жөтел құрғақ, басында құрғақ, кейіннен қақырық болуы мүмкін, жалпы әлсіздік болуы мүмкін, тершеңдік әсіресе кешке қарай, түнге қарай күшеюі мүмкін, дене қызуының көтеруі мүмкін, 37 градус Цельсияға дейін дене қызуының көтеруі болуы мүмкін, и сонымен қатар себепсіз жүдеп кетуі мүмкін, арықтау, жүдеу болуы мүмкін, кейіннен асқынған кезінде қан түкіру болуы мүмкін. Туберкулезге қарсы күрес орталығы неше орынға арналған, оларда жатып емделіп жатқан науқастар көп пе? Қазіргі кезде туберкулезге қарсы
туберкулезге фтизиопульмонология орталығы деп аталады біздің мекеме. Ол мекемеде 155 орын бар. 155 орынның 130-ы туберкулез науқастарын емдеуге арналған, 25-і пульмонология бөлімшесі деп аталады. Қазіргі кезде 127 науқас туберкулезбен ем алып жатыр. Енді диспансерге уақытында келмейтін, емделуден қашып жүретін науқастар бола ма? Ондай науқастар болуы мүмкін, қазір де бар. Науқас қазір бізде бір науқас, Степногорск қаласының науқасы, емді ауруханада алып, ауруханадан үйіне тұрғылықты жеріне шығарғаннан кейін емнен қашып, жасырынып, белгісіз себептермен ем қабылдамай жатыр. Сондықтан ондай науқастарды біз ішкі істер бөліміне хат жазамыз. Ол науқастың орнын қай жерде жасырынып жүргенін анықтау үшін құжаттарын сот отырысына береміз. Сол сот отырысының үкіміне байланысты мәжбүрлі түрлі емдеуге жіберіледі. Сіз жаңа айтып кеттіңіз ғой, орталықтан емделіп шығып, енді жаңағы емдомын алып, әрі қарай үйіне барып жаңағы емделуді жалғастырады. Яғни олар үйлеріне барып та өздері дәрі-дәрмек ішіп, өздері жалғастырады ғой, иә? Ем ұзақ болғандықтан туберкулездің дәріге төзімді түрі айтып кеттім ғой, 20 ай емделеді. 20 ай бойы ауруханада науқастарды біз ұстамаймыз. Науқастың жағдайы жақсарғаннан кейін, қақырығының талдаулары жақсарғаннан кейін оларды үйге шығарамыз. Сондықтан науқастар үйде емін қабылдауға, әрі қарай жалғастыруға 20 айға дейін міндетті. Оны бізде әрбір емханада фтизиаторлар бар, участковый фтизиаторлар, сол кісілер қадағалайды, қарайды күнделікті емін, ай сайын тексерілуін, барлығын қадағалап отырады. Туберкулезге қарсы күрес айлығында қандай шаралар өткізіп жатырсыздар? Туберкулезге қарсы айлықта, осы айлықта біз радио, телевидение арқылы хабарлар жүргізіп, біздің халықтың есіне салып жатырмыз, осы туберкулез жайлы білсе екен, алдын ала тексерілуге келсе екен деген мақсатта газеттерге мақалалар жариялап жатырмыз. Барлық Көкшетау қаласының колледждерінде, университеттерінде біздің дәрігерлер дәріс оқитын болады. Электронды әлеуметтік желілердің барлығында туберкулез туралы ақпараттар жарияланып жатыр. Сәуле Әскербекқызы, Ырысты Кеңесқызы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап берген үшін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен денсаулық хабары аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.